Мен сіздердің сұрақтарыңызға жоқ, мына Құран оқып, мінекей тағы да осындай деп жатыр да. Дұрыс міне сұрақ. Құран оқылмай ма деп жатыр міне. Құран оқылмай ма деп жатыр да. Бұны енді ата жолына келгенде жұрт тамақ жеуді білмейтін де осы бірге отырып. Қазір көрдің ба, анау біреу турап беріп жатыр, біреуіне осы қазақ мәдениеті ғой. Тұрады-тұрады да жеп алады да тұрып кетеді. Ей, қайда барасың десе, жеп болдым ғой, отыр. Біз қазір не қыламыз? Сонан басталды. Ой, ата жолында бірінші ол табақты алып келді, ал Құран оқиық дейді да. Отырып алып Құран оқимыз. Бірақ мен бала кезімде бір жағдай болды. Мына кезінде шалдар болды, тақуа керемет. Біздің бір әжеміз, шешеміздің шешесі, нағашы әжеміз қайтыс болды. Соған кейіннен бір 100 күннен кейін ба, есекпенен осы жалағыштан біз еңбек деген жерде тұрдық, 35 шақырымдай, 30 шақырымдай жерде. Соны келді. Соны сұрап отырып, "О, көке, сіз неге келмедіңіз? Жаназасына келмедіңіз, қырқына келмедіңіз?" десе, "Маған болмайды" дейді, "Мен жамағайын" дейді. Сонда ана кісі айтып тұрды, мен сөзі құймақ-құлақ болдым да, жаназаға өзің ет жақындары болады, қатысады. Қырқына мынандай қатысады, сосын жүзіне деген мынандай адамдар керек деп жаңа өшеге сені айтып берді да. Сосын ана шалдың енді қарасам дәрет алған қызып көремін қасында, құнанын алып беріп жүремін да, бүйтіп отырады асықпай суды ағызып, мен шаналдырып құрған ау бүйтіп шынтаққа дейін ағызып сөйтіп. Сосын келді да тамақ берілді, осындай ет деп бір кезде айтты, "Ал келін" деп мына ас қайырды, ас қайырды да мынаның бәрін алып кетті деп табақтың. Табақтарын бәрін алғызды. Ненің бәрін алғызды, сосын енді дастархан жинама деді. Өзі жерге шеді ғой, дастархан жинатқан жоқ. Сөйтті де соның үстіне Құран оқыды. Сөйтіп бір жеті жатты, мен сол кісіні аңдумен, осында бір Бұқарбай деген ба, соның әкесі. Сол кісіні аңдумен жүрдім да, сол есімде қалған, осы ата жолына келген кезде мен соны бастадым да, бізді жақта мына кіші жүзден неге тамақ жеп боламыз, сонан кейін Құран оқимыз деп. Соны арыс-тартыс болды да, бірге жерде табақтың үстіне оқимыз, екінші жерде Құран жинап тұрып оқимыз. Осының менен хикметіне жол кейіннен түсінді. Алматыға бір барып, сол жерде қайтыс болып, біздің бір апамыз Ақтөбеден көшіп барып, сонан осында қырқын берді. Қырқын берген кезде қарасам бір 12 адам жиналды, енді сол жердегі жамағайындар ғой. Сөйтіп отырды да, менді неғым, "Ой, сіз Құран оқисыз, молдасыз ғой" деп төрге шығарды. Дастарханның бәрін балын әкелді. Сосын айттым, "Енді осы жерде тұрған кіші жүзден біз міне мына көп бәрін қанша болғанын Ақтөбе жақтансыңдар, мына Қызылордадан мен енді біз жер жақта әуелі тамақты жеп алады, сонан кейін Құран оқиды" деп едім. "Жоқ" деп оны бастады, бір жеземіз бар еді, "Біз әуелі Құран оқимыз" деді. Сосын мақұл дедім. Сосын өзім апам болғасын алдында көз жұмып отырып біраз аяттар Құранды оқыдым. Қасымда отырған бірінші жезем жөтелді деп. Оны ар жағы жөтеліп, 12 адам санап отырдым да, Құран оқылды. 12 адам отырған бәрі жөтелді. Сосын ғой келіп, "Енді мыналар жөтелді, тамақ білінді, маған жеуге болмайды" деп сөйттім да, сосын келді ана басты алып келіп еді, үлкен жеземіз бар еді оған, "Жоқ, мен ұстамаймын, сен енді не сен ұста" деді. "Ай, мен інісімін ғой" десем, "Жоқ, сен ұста" деді. Сосын ойладым, "Жарайды" дедім де, алмай өзі әдістерім бар, қойып қоямын, ана алма бүкіл нелерді қоямын да, әңгіме айтып ананы жеп отырған болып алдаймын да сөйтіп, істемен бірақ ана аузыма апарамын, қайттан қоямын, салып әдісі болатын да. Соны үйренгенмін. Сөйтіп отырып ойладым, "Мына осы бастың ішіне ана жөтелген маған кіріп кетпейді ғой" деп. Сөйтіп ана бәрін турап бас миды ашып не қыла бердім, тағы құшты бүйтіп лақтырып жібергенде ұшып айналып келді, алдыма түсті алдыма. Бірден түсіндім, мына басты да жеуге болмайды дегенде. Сонан неге бұған да жеген жоқ, сөйтіп алдап сулап әйтеуір шықтым. Сөйтіп осында сонан кейін бұл бір хикмет та, кейін осында жылына бір рет келетінбіз, Қорқыт атаның басына жинағанбыз. Сол жерде мына бал жағында үлкен шырақшының үйі болды, соның жан жақтан келіп 70-80 жинаған, сол есеп беретінбіз, Қорқыт атаның батасын алатынбыз. Соған отырды да, бір төрегөзектен бір кісі ана көтерілген баласын біздер ғана алып келіпті. Ана бала былай жөтсе ана маған атын айтады да, жынның атын. Сосын ана серікке тапсырдым, мынаны жынның аты мынандай, сендер шақырып алып шығартыңдаршы, көмектесіңдер деп. Сол анау басында отырды, ұзын енді ұстап келіп те, мен енді өзім әйелім аңдып жүреді, мен өзім табағым өзімнен ба, маған салып алып келді ауыз тий деп. Сөйтіп мен оған аталар белгілеп жатыр, "Жеме" деп. Шамалы ауыз тиген болдым да, "Бол" дедім, қайтарып жібердім. Сосын ал енді Құран оқы деді да, енді амал жоқ, анау тұрған қаншама дастархан жинап айта алмаймыз ғой. Ана Құран оқыдым, бір кезде ана баланың иісі бүкіл табақтың үстіне келіп жүгіріп менің алдыма келіп тұрып алды да, "Былай бүйтем, былай бүйтем" бұны бір әртіс сияқты, жұрттың бәрі маған қарап отыр, Құран оқып отырып бүйтіп отырмын да, билеп отырмын да.
анау еш кетпейді, бұлай кетсем мынауың келеді, мынауың келеді. Ақырында қысқа қайырымда тұрып кеттім. Дәу енді өледі бұл қалай. Ана сөйтсем соған иіс кетті. Маған келді біздің кәрі аққулар отырып алып тамын тарақ жеп жатыр да, анау үстінде жүгіріп жүр. Иіс кәдімгідей жүгіріп жүреді. Осындай жағдай тағы не болды? Бейнеуде ордаларымыз болды, бейнеумен қатынап жүрдік. Содан бір күні енді осыған неден Алматыдан шықтық та бейнеуге баратын болдық. Алматыдан шықтық, осы жерге қызылордан аққулар қосылатын болды. Зираттайтын болды. Сөйтіп келе жатып мен пойыз атын неғып едім, үйден алып шыққан тамақ ішім кепті. Осында келгеннен кейін маған айтты, мен енді бұны ештеңені көп кеткен, сендер жей беріңдер, бейнеуге мен аш барамын деп. Серік мазақ қалды, ой, аққулар біздің тоқаңды сендер ауыртып қойсыңдар деп. Сосын олай қайтарда онда бөлек күпе алыңдар да, ана ағаларың өздерің бағыңдар деп. Сонымен барғаннан кейін зираттанып өтіп қайтатын болдық. Шынында біз бөлек күпе алып, сонымен анау осындағы кім бар, Гүлжахар бар, тағы біреулер. Сосын тамақты олар ордадан істеді, алып шықты. Сонымен тоғармен бір жеп, тағынан жай ішіп күп болып ішінде. Қойдым сонан, болмайды екен деп. Соны олар аналар мақты, алматылықтар мазақ қылды. Ал не болды анау? Сендер де сондай болды ғой деп. Енді бұл не болды дедім мен, бұл қандай әйтеуір бір іс бар ғой деп. Сөйтіп жүріп өзім жалғыз өзім баратын болдым бейнеуге, осындай шілденің кезі. Ана үйден әйел мені банкіге салып берді, қорда билердің бәрін сөйтіп. Соны отырып, жұрттың бәрі отырып, мен шай ішейін деп алып келіп не болсам, атала бергенді тамақ ішпе деп. Менің өзімнің белгісі бар, соны сол қолдан ұстап қалады, яғни алып қалады әйтеуір. Сосын отырып, ақырында ішім пісіп кетті, осы енді ана дорбаны алып екі аяғымның астына қойып қойдым. Сөйттім де осыны қолымды тығып жіберіп, пендем ғой ана. Сөйтіп алып жүрдім, соны тағы ішінде. Соны неге бейнеуге дейін аш бардым. Барғаннан кейін сол жерде ана ордадағы не айтты, мына таза тамақ сендердің, мен енді пойызда тамақ ішпейтін болдым деп. Қайтадан жалғыз қайттым. Қайтарда енді айттым, қасында нелер отырып, сендер бірінші мына шарт, еш жерде мына жерден пивода неде ішпейсіңдер, жазым күн ыстық, неде ішпейсіңдер, маған тамақ ішіп айтпайсыңдар деді қасындағыларым. Сонымен әйтеуір келістік, ана шетіндер айтты, менің де бір жындылығым бар, таныстырып жолдан құлорын түсіріп кетемін дедім да, милицияға шақырамын да дейді. Сол маған сөйтіп қорқыттым оларды. Сөйтіп келе жатып, мен аналар тамақ ішіп жатқан кезде шетте отырамын. Шет жатсам кетіп бір бір арақ ішіп кетіп баражатыр, біреу ана шылым шегіп баражатыр, мына деген мүмкін. Ананың иісі артында қалып қояды да, менің малыма келеді. Бүйтем, анау болмайды, сөйтеді да, барады ана тамақ ішіп жатқан ананың үстіне барып тұрады да. Ана тамақ жеп жатыр. Мынау екен ғой деймін, мына иіс адамның бөлінеді екен да, тамақ нәпсіні сол тамаққа жетіп келіп, табақтың үстінде тұрады екен. Біз соны иіс жейді екенбіз. Мынау екен ғой менің нем деген, тамақтың ішіне келеді екен ғой деп. Иманды болсын тамақ данахан деген шәкірт ол дүние болып кетті. Сол енді Құранды 45 рет оқып, менің қасымда ең көп жүрген осы мына ата жолында бір еңбек сіңірген бір сол еді да, бір екеуміз ақ осы дорбаға салып алып бүкіл нелерді аралайтынбыз. Алматыдағы ана жазушылар қоғамы, газет бар, қай жерде не бар, телевидение бар, сонан ата жолданып неге пакетке салып аламыз, қағазға мен ана файлға басамын, талай принтерін жақтырмын ғой, сөйтіп апарып береміз оқы деп тарататын тұғын. Біздерге олар үйреніп алған, алады тартпасынан сала салады. Қай жерде ата жолын жамандайды, сол жерге міндетті түрде апарып беретін тұғын. Сол екеуміз бір күні әңгімелесіп тұрып, мен айтсам ой деп ішінен миығынан күлген, ол қалай деп. Артында ана адам иісі деген жүреді, қалып қояды деп. Соны балалар есіктің алдында несі бар, көлік жөндейтін гараж бар. Әркім былай келеді, екеуміз әңгімелесіп тұрады, бір жігіт келе жатыр. Аяқ шорты, дамбалы киіп алған, білдім ананың сұрында, ана сасық иісіп келеді. Мынау шорты киген, жалаңбас ненің артында сасық анау не иіп жүреді, шайтан иіп жүреді да. Сол тұрдым, не болар екен деп тұрдым. Мен шетінде тұрамын, бір кезде ана қасымызда өтіп кетіп еді, артындағы иіс қалып қойды. Мен бүйтіп жатырмын да, ау не болды деп қарап тұрған ана жерде бір жарым метр жерде. Бір кезде соған барып тұншықты да қалды, о деп жатыр, мен күліп жатырмын. Не болды десем, астағфиралла, мен бірінші рет көрдім. Мынау иіс деген кәдімгі адам сияқты жүреді екен ғой дейді да. Мен сіз не болсам күліп тұрамын, не істеп жатыр деп дейді да. Мен көрдім әнекей, иіс деген. Сондықтан мына бұл да не, бұл да тылсымның хикметі ғой. Қазір біз кез келген жерде тамақ ішеміз, кез келген ана столовый не дегеннің өзінде жұрттың қалған иістері сол жерде қалып қояды барады да. Мына Құран оқыған кезде, мына Құдай тамақ деген кезде сондай жерлерде ана жерден арақ ішеді, ана жерде не одан жұрттың иісі жерде тұрады, бұрыш бұрыштан оны кім аластап жатыр? Сол жерге барады да Құдай тамақ көреді, Құран оқиды, бәрі ана иістердің бәрі сол кезде алады да ана жәндіктерге тарақынға айналады екен, жыбырлап тамақтардың арасына кіріп жатады екен да, сонымен аруақтар терезеден қарап тұрып кіре алмайды ол жерге. Міне көрдің ана қақым Құран қазір ата жолында
мына хатым құранды алыстан мына онлайнмен жасап соның өзі хикмет көрініп жатыр ғой. Бірақ айналып келгенде мен бұны айтып отқан міне қазір мына жерде орда бұл жерде шалғанып тұр, сіздер мені тамақ ішіп жатырсыңдар, бұл жердің бәрі тазалығы бәріңіз айтып қамшыдан өтіп жатыр, тазалықтан өтіп жатсыңдар. Бұл жердегі мына осындай тамақ жеп қатын құраған жасалған бұл үлкен бір нығмет ескерім деп отырмын. Бұл жерде аруақтар келіп тұрады, бұл жерде аруақтар осы нелердің тілектерін қабылдады. Сондықтан осындай орданы осындай тазалықта ұстап қандай жағдай мейлі біреуің әйтеуір өлімменен қуаныш қатар жүреді ғой, осындай не жағдай болған кезде сол ордадан шағын ғана адамдарды шақырып қатын құран шығарып отырсаңдар, сонда анау тез көтереді. Ау маңында жүргендері де сол аруақтың көтерілу деген бірден хабар келеді. Осында мен жақын жерде ағам тұрады, ағам қайтыс болды, соны барды да жылқыны сойып жатыр, қанып келіп жатыр, ана жерде ырза болдым, маған айтты енді құран оқы деп. Сосын мынау мұрат деген ағам бар еді, осы тарихатта соған айтты, мәке сіз оқыңызшы дедім да. Мен құран оқи алмаймын деп жүрген. Неге деді? Мен құранды емге пайдаланып деп түсіне қой. Мен қанша дегенмен дінде жүрген адам бір бірін түсінеміз. Соны сол оқып жүріп, соны ең соңына таман отырдым да, өзім туған ағам ғой енді, қалай мен құран оқымай кетемін дедім да. Бәрі тамаққа да нан дауыс істемесем жұрттың бәрі айтты, мынау өзінің туған ағасын нан дауыс істемеді, бұл енді қандай кәпір болып кеткен деп жүр ғой көздерінде. Мен бірдеме айтсам қоя тұршы дейді ағайындар. Сосын енді соңында бәрі кетсін дедім де, енді өзім ағайындармен қатын құран шығарайын деп. Ақырында бір жалаңаштар келіпті, отырып алып, енді пендемін ғой, мына адамда біліп істемейтін, мына біліп істегеннен гөрі осындай білмей істегеннен біліп істейтін қателеріміз де көп та. Мен отырмын да ана сосын ерегістім, жын келді да, ал не істейсің дедім де, отырмын да қатын құран шығарып, мен кетейін деп отырмын қазір, бір жұмыстарым бар еді. Соған оқыдым, ана қасында біреу шиқылдап өртетіп жатыр, анау түшкіріп жатыр, біреу не қылып жатыр, тамақтың бәрі не болды, былғанды ғой, ала сақыран болып кетті. Сол оқып болдым да, мен оқып болғанша ана біреуі шиқылдап кәдімгі не қылып жатыр, жөтеліп ү деп, мынау жұрттың бәрі не болып кетті да, кәдімгі ала сапыран болып кетті. Сосын болдым да қайырымды тұрдым, шығып кеттім, қайтып не қылмайды, ал осы ма деп. Сосын бір жағынан ойлаймын да, мен бекер істедім ау деймін, бір жағынан дастарханды былғап кеттім, екінші жағынан ананың ғана ішіндегі несін қозғап кеттім жыландарын деп. Мынау көрдің ба, осыны соны мынау дәрет тазалық керек, неден мына бақсылықты меңгеру дегеннің өзінде де бір жағынан ол қауіпті. Мен осыны мына бақсылықты меңгеруді бір жағынан үйретіп алыстан кез келген адамға неге несіне жынына әсер беру керек та, ана әсер беруге болады. Мен соны үйреттім бір жағынан, мынаны не қылсам көрін деп. Сөйтсем менің шәкірттерім шынында айтты, қызық екен дейді, көшеде келе жатсаң ассалаумағалейкум дейді да, анау селк ете қалады, ана ішінде бар деп. Ана көтерілген адам соны бірінші маған үйреткен, ана амангелді деген неде қаримолда байымбай атаның басында тұрған. Екеуміз барады, мен сол жерде мына сол тұра біраз сабақ алдым ғой, әдеп кезде ізеніп жүрген кезде сол кезде айтатын тұғ, анау сен енді шынында бақсылық болатын болса қарап көш дейді, тексеріп көш дейді да, тіке жүр дейді да. Анау көтерілген сөйлем не нойстар жүреді да, кәдімгі мынандай күшті деген күш, сол дейді саған қарсы келді, сені айналып өтеді дейді да, артында сенен келеді мықты біреуді барады да ұрады дейді ананы барып. Шынында сосын мен енді қарап жүрмін, сондай қылып қызық көремін да, сөйтіп мана жүргендерге әдейі қарсы жүремін ғой, ана көтерілген ана, сөйтсем жақындап келген жалт болып айналып кетеді да, жоламайды бұл неге деймін. Сосын ей бері кел десем жүгіріп келеді кәдімгідей, қанша не болған, сөйтсе анау неге анау аруақ болсын бақсылықтыңа пайда болған кезде онан да гөрі сенде не тұрады екен ғой, аналардың мысын басатын. Осынша жағдай менің тәжірибемнен өткізіп көрдім. Содан бейнеге барып жүрген кезде осында қыздарымыз бар, анау әр жерге билет алған, бәріміз өттіп отырып жатырмыз, апыр топыр, ешкімнің бір бірімен шаруасы жоқ. Мен өз орныма келдім да отырсам, бір дәу жігіт келіп тұрып маған айтады, төбемнен қарап тұр да, тұр дейді маған. Неге тұрамын дедім, менің орным дейді да. Нешінші дедім, 24 ана отыратын ғой, мына жанында тұр, міне дедім сенің орның, мына отырмын, мынау менің орным дедім. Мына жаны келіп тұр, енді айтады тұр дейді, неге мен өтуім керек дейді да, аттап өт дедім ана жақтан. Соған келіп қасыма отырды кәдімгі дәу біреу, сөйтсем ана бәке деп менің үстіме қолын салады, анау да мен шаруасы қалдым, анаған бәріге амандаса, түсіндім мынау осы жердің бір жаңа сондай бір бұзық екен деп. Сосын басылғаннан кейін айттым, талайдың сан мүйізін сындырып жүрген шығарсың ә дедім, ішінен миығынан күлді, енді сені қайда барсаң алматыға барған мүйізіңді сенің мүйізің мен сындырамын дедім да. Анау маған қарады, сосын алдым зікір салдым, ал керек болады, құйрығына құрт кіргендей жыбырлай бастады, жыбырлады, шырамай барады, бір тұрып кетті ана жақ.
сол бір адам жіберіпті орнына. Мынаны. Соң бәрі басылды, сосын бұғарым ана жерге, ана қыздарымды. Еркексің ба дедім анаған. Еркектің деп, неге қашып кеттің дедім. Екеуміз неміз бар ғой? Сен енді осындай, сен мезін сындырам дедім. Бар ғой мен, Владимирді орындауым керек дедім. Соң ана деп, о, аға қойыңшы деді. Жоқ дедім, сен кешірім сұра дедім да. Кешірім сұрадым ғой, жұрттың көзінше үш рет кешір көке деп айт дедім да мен. Соны үш рет кешір көке деп айт. Соған шұғылдап ат қыздар. Қой қой енді қайтесің оны, кешірім сұрады ғой деп. Енді менде де шындылық бар ғой өзі деп. Қарабақтық та бар, қоса жүрген. Соған отырып, ана аяқта отырып, әйелде отырады, осында өзім Құран оқып отырсам, ана келіп тығылып келіп қолын жайып тұрады да бүйтіп. Анаға не істеп қойдым дейді да. Ана бір мом боп қалды кәдімгі. Мен әңгіп жүреді да, мен Құран оқыған кезде келіп қолын жайып тұрады. Енді қорқып жүреді, іштегі нәрсе қанша мықты болғаны. Сосын ойладым мен Алматыға жақындаған кезде, оны бір азамат екен, түсіндіріп айтайын, сен ана қарақшы пенен емей, сен қарақ біздің бабаларымыз кезінде қандай қарақшы деп, қарапайым ғана мына бақсылықпен жеңген, абай бол деп, сөйтіп айтайын десем, шамалғаннан кейін іздесем жоқ мана ерген. Шамалғаннан бір жерге шықпаған қашып. Алматыдан түсем деп тұрған. Осында осындай жағдайлар болды, сондықтан мына өлесі мына дұғаңды ол жақсылыққа да пайдалануға болады, жаңағыдай неге де пайдалануға болады. Сондықтан соны сендердің оған пайдалануға болады, менің көп зиян жасадым талайға. Зиян жасаған соң анау кезінде ата жол деді қудаланды, бәрі деп жабылып тұрып тыңылатын жоғында сені соттату керек, сені өйту керек, ата жол деген секта деп. Мен солардың арасына сайтқа кіріп аламын да, бәрін әбден түртейіп түртіп, ең соңынан сосын өлемін мен немен неғатын да. Жаңағы Меккеде Мұхаммед, Түркістанда Құлқожа Ахмет дес, Маңғыстауда Пірбекет, Арыстан бабам пірім боп, мыналарды атып өт деп арбам сөйтіп жататын деді да. Соны айтып кетейін. Мен осында кетпеймін ба? Иә. Үйге ішкі саясаттан кісі жіберді. Қаяқтан? Ішкі саясаттан. Иә, ішкі саясаттан, аха. Күйеуім енді үйде әйелім ғой. Күйеуіммен менімен айналысатын сектасына басып. Иә. Бәлен түгелді. Ол ауылда бір милициялар келіп кеткен, осы жерде участковый дейміз дейді да. Бұлар не істеп жүр деп, мен таң қалып қойдым. Иә. Данный жинап жүр. Сөйтсе сол кезде ол неден басталды? Әлгі біздің ауданымыздың имамы бар ғой. Иә. Сол сырқат белгісін. Қоя білейін өзі сол. Сырқат белгісін алып елге жария алмаймыз ғой. Содан ана имам іздегені несі қойдым, жалғызсы қойдым ба. Осының бәрі нені туындайды? Осының бәрі мына осы жерде серік, осы ордада жұмыс істеп бақылады. Сонда осы бәрі анау милициядан жүріп Құрандарды лақтырды. Құлмұхамбеттің кезінде осы Құлорда қудаланды. Сол кезде тапсырма берді. Сағат сайын неден көгілдір терезеден ата жолын жамандап тұратын тұғын. Қосып кеп қалсаң ата жол анау қуатыр, ана аққуды бүйтіп жатыр. Бір күн көшірме ғой. Сөйтіп жүрді де осы бұлшағар осында. Осында кім Нұржан келді, сол айтады, мына жерде екі жігіт тұрып дейді да мен шықсам. Не десе, неге кірмедің десем, кіруге қорқып тұрмыз деп айтты. Мына жерде не болып жатыр деп айтады дейді. Не болсын? Жұртты қарайтын енді. Соған келіп кетті, сонда осы ордаға ғана тескен жоқ. Себебі Гүлшахар тақып алып ұстанды, біздің шәрім серік мына осы бақырлықпен келді. Қалғандардың көбісіне барып, ана Жұлдызайға барған екен, Жұлдызай айтты милициядарға, сен ана Құран өзің лақтыр депті да, мен ұстай алмаймын деп. Жоқ, мен лақтырмаймын, онда неге келдің деп. Ана бұрда ақылдылық қой. Қалғандардың бәрі сөйтіп жауап тастады. Ордалар, ана келіп, милициядар келіп, ана айтады екен да, ана лақтыр Құран деп. Осындай құдалан болды. Бірақ бұл ордаға тиіскен жоқ. Сонан кейін енді Алматыда анау ауылда анау Қостанайда біреу не қылып деді, жаңағы қамшылағаннан кейін барып өзі асылып қалған ба, сөйтіп сотталды ғой 5 жылға ма сөйтіп. Сондай жағдай болды да ауыл сонғана қамшыны тастан кіріп. Ауыл жүрек асыпен ауылға да қамшыны тастады. Соған келді қамшыны тастан бізге де кеді. Мен қуып жібердім шаруаларымды болсын. Қамшы да асатаяқ та бәрі де тұрады. Біз қамшыны тастамаймыз деп. Сонан біз енді қамшылап жатып, иә келді. Бір күні біреулер келді. Қарасам мынандай бір сүңгісін неғып алған, отырып та осы екіншісіне Құраннан түсіп тұр. Құраннан түсіп соны айтады да, не деп қамшылап тұр, ана қамшылап жібердім. Сөйтсем ана камерамен келген екен. Бүйден мен сені қамшылайын десем, жоқ мен дейді. Сөйтіп талақ шығып айтады, ой рахат топ, ана сыртындағы несі түсті ғой. Рахат топ қалып, мен саған беретін дейді, бір тайым бар дейді да. Сосын айтты, көкесі мына, мен жылқы мінгендей болайын, сен ана қамшыңды алып кетсін. Толғанды деп. Сөйтсем сол күні бізді тексерген екен, қамшы кетті. Сон білмейміз ғой, сөйтсе қанша мына арақта сынақ салып жүреді екен да. Сол алғабаста милиция полиция ауысса бірінші бізге келеді. Мен ана ұрысып сөгіп соғып келемін. Бір күні келіп тұр үш төртеуі. Біздің жаңағы сөз жөн учаскелік милициясы бар.
Сол кезде әйелім кетіп қалған, орда кірейік дейді да, кіресіңдер дедім, бірақ мен қазір сендерге Құран ештеңе алып бере алмаймын. Әйелім келеді, содан кейін Құраннан сұрағым. Сосын айттым аналарға, ана итті көрдің бе дедім, ол не деп? Ана итім дедім, жақсы адамдарға айтықсын қаппайды дедім да, неге дедім да, ана сұрақ қойдым. Ана қарап зытты бірден. Мына кісінің тіл жаман екен деді да, көрдің ба, қаппайды. Содан енді тағы бір жағдай болды, ол ағылдың кезінде болды. Бір әйел, бір қыз келді, алғы сондай өз жындыханаға түскен, сөйтсем ана кейіннен айтты, жүріс жасаған екен да, соны шешесі алып келді. Алып келді да, соны енді мен сол кезде соны қамшылағанда ана иығында байқаған, ана жібек киім сияқты сытыр-сытыр айтып, ана шешінеді екен да, сонда өзі. Ана көп зинаға жасағанында, сонда киімдер орап салып қалады екен. Сытыр-сытыр айтып шешіледі жаңағы сондай. Соны енді сол кезде талай қасымда Марат дейді, анау дейді, біраз жігіттер бар, ананы көгіде тұрып сабағанбыз ғой. Соны шешесі рұқсат сұрады, мен неге барып қайтайын қапшағайға деп. Бұл ақыл, барсаң барып, екі күннен кейін келемін деді. Түнде ана қолаяғын байлап тастаймыз, көтеріледі, шешіп кетеді. Сосын кешке айтып жігіттерге айттым, қолаяғын байладыңдарын байлады деді. Ол бір жағынан ерініп отырмын, ана маған іштен салады да, бар тексер деп. Оған тексерудің де бір нелері болады, ана байлаудың. Біз ана армияда үйретті ғой, не ұзыл, марс қоя ұзыл дейді. Сондайлар жасағанның өзінде кейін шешіп кетеді да оны. Соны тексерейін дедім да, қош дедім, қаншама еркек жатыр ғой деп. Таңертең тұрсақ, шешіп кетті қызым жоқ. Ал іздейік, ал енді Құраннан бұл неден сұраймыз, келеді дейді да. Соған бір күн, сол күнде шешесін ертеңінен келу керек, ертеңіне кешке қарай, бір күн жоқ, ертеңіне кешке қарай. Милициялар сау ата қалды мына жерден, ана қызым түсіп жатыр. Қасында участковый бар, майор бар, неше. Мен ана аяқты жазып отырғанмын, бір кезде камерам кіріп кетті ордаң ішіне, көрініп тұрады тұрған терезеден. Сосын ақырын туған жинастырдым да, барып қарасам камера менен ішінде жүріп, қазір ордаң ішінде бәрін. Сені кім кіргізді деймін ғой, ана бастыр айтты деді. Сосын айтты, бастығын шақыр дедім, не мына жерде $2000 берді, сені ұрлап алдыңдар дедім да, соған бастадым. Шошып кетті деп, әкел удостоверениеңді әкелдім деп. Сендер кім кіргізді, мына жерде ақша ұрладыңдар сендер деп. Соған басталды. Бұл енді милицияның тәсілі өздеріне қарама қарсы шабу. Сонан алар басыла барып, мен айқай шығарып енді. Олар емес, ол ана айқайлауға мұршасын келтірмедім да. Мына ұрладыңдар енді, тауым тауып бересіңдер деп. Ешқандай келемін, соны істейсі анау жазып берген. Ана отырған Мұратқан мені бүйтіп ұрды, ана қолымнан қан алып келген Ербол деген бүйтіп қолымды қайып тұр, бәрін жазған ғой, көкіде тұрмын сабағым дейдесің, бәрі көктің бөлгені. Сонан келіп ал бастады, не тергеу басталды, сосын ана несінде учаскеге екеуміз айқайластық. Учаскеге мен білмеймін қазір неге солай айтқанын, үш ақ күн уақытын қалып дедім да, сен үш ақ күн уақытын қалып, сосын көресің Құдайдың кереметін дедім да, бірақ біз қарғады деп айтты деп. Сосын ана майордың бастығын Каменкенге өтті. Қайда келіп отқанын білесің бе десем, білемін дейді. Онда сен ақымақсың ба дедім, кім тексеріп отырсың, қайда келіп отырсың деп. Соған кетті, ақырында ертеңіне шешесі келді, шешесіне айттым, ана милицияға бір күн жоғалып кетті, ана қасында жатты, бері бұл жүзі күй қойын деді. Соған шешесі сұрын бұрын милицияда істеген екен. Ол қызының түрісін шешіп алды да тартты қаскелеңге прокуратураға. Прокуратураға арыз берді, соны басталды қырғын өздерінің қарады. Ана учаскеге жұмыстан шығып кетті, сөйтсем ауыл есіпті, тоқ бергенде осындай жағдай, ой қойыңдар тоқ құрым өзі құртылады, шаруаң болсын, шаруаң болсын деп. Сөйтіп бір күн келіп, бір лейтенант келіп отыр, тағы ордаға. Кірмейсің дедім, дәретің жоқ, сыртта отыр. Артына отырып қой, не десем, мынаны қол қойыңыз дейді да, іс көтеріп еді деді. Сосын қол қоймаймын дедім мен, неге қол қоймайсың? Біз көмектесеміз ғой, көмектесің үшін дейді да, білемін дедім, мен милицияның арасында көп болғанмын дедім да. Мен дедім, адам өлтіремін. Адам өлтіремді, сосын сендерге ақша беремін, сендер шаржы бересіңдер деп көмектесем. Мазақ қылып отырмын да енді. Сөйтсем бетіме қарайды, мен ана жындыханадан сұрап қалып келдім ғой дедім да, жынды деген. Мен ақша табасың, мен сондай алып келемін, танысың ба жындыханадан деп. Сөйтіп ана жолдарын айтып отырмын да, сосын болдың ба дедім да, енді былай дедім. Анау тұрған жындыханада жатқан бір жыл, өзінің құжаты бар дедім. Соның сенің арыздарын алып сендер іс қозғадыңдар дедім. Енді соны ана қызды жындыханадан соны ана қызды шақырып аламын да, сендер бәрі осындай неше түрлі зорлап сендер алып келдіңдер, мен арыз жаздырамын дедім. Қабылдайсыңдар дедім да, өйткені жынды ананы да қабылдадыңдар ғой, мынаны да қабылдайсыңдар. Оған жындыден бәрі шешесі айтып берді, жазып береді дедім да. Соған қорқып кетті да, енді ана оңанды дедім, ана бастығын айтты, болмаса мен арыз жаздырамын, ана формасын шешіп келсін мында дедім да. Келсін мына ордаға келсін, көрсін аруақ не дейтінін деп. Көрдің ба, ол осында осындай жағдайын талай өтті ғой, бірақ кейіннен бастатынан қасымда райымбекатаның ордасы бар, келеді да акиматтан дейді, көреді, мені шақырып бері келдіңдер деп. Біз неге тексермейді деп та? Мен үшін маған сол тексергенім керек болды.
бірде бір адам жоқ, ешқандай қамшыны да тастаған жоқ. Біз бұа дейін деп тұрсаң, ас атайықты ол тұрды, жұртты патырлатып сала жіберетін тұғымыз ғанды, көгіле тұрға деп. Ол ештеңе болған жоқ. Неге? Бізде онда адамнан қорқу деген жоқ қой, құдайдан ғана қорқу болды. Ал соттасаң, сотта не істейсің оған деген? Қағидасымен жүрдік, тақуалық болды, тазалық болды, құдай бізді қорғап тұр. Әл соғалық менен. Енді Астанаға да барып соқтың, тұмсығың астынан ордашым, жаздың ғой талай. Сендер анау жақтың деп шақырсаңдар, сата жолсын, мен соттаңдар енді. Мен дайынмын деп. Отырым мына жерде. Бәрі қамшылайын, бәрін. Бұл тоқтатпаймын мен. Ешқашан да құжат алған емеспіз. Документ деген осында біздің алдын алтын кімдер ұрсып-ұрсып қол жіберетін. Не деген масқара, неге аласыңдар деп. Құдайдан рұқсат берген адамды қалай сендер адамды рұқсат аласыңдар деп. Міне сондықтан бұның да мына адал жолында соғыс деген осындай өзінің бір қағидасы бар. Сен ана жұрттан қорқатын болсаң, мен ана киімді жұртты ыңғайсыз дейтін болсаң, сен ниетіңді Құдай оқып тұр ғой. Саған қалай қолдау береді Құдай? Ал сен шыныменен мына өзің тек Құдайдан қорқып, бұлыңға ата дәс сонымен жүретін болсаң, сені ана аруақтар жеп-жеп тұрады, Алладан Құдайдан қолдау тілейді, бір талшығы шашың түсірмейді. Қанша қазір айтады, талай нәубеттен өттің дейді да. Шынында ғой. Қаншама дедім, айтуы қорғап қалды. Сол сотталатын болса, мен сотталар едім да. Сотталған жоқпыз. Осындарын көрдік, өттік, тексеруден өзі қашып кеттім. 11 келіп бір күні келіп, орыс тап, ана ақынды болмағасын сол жерге орысты қойып та ана біздің алғабас. Ол да келіп тексерді. Оны есін алды, әбден сосын әйелім айтады, мынау жынды ма деді дейді да күйеуім деп. Сөзім андай жоқ деп, қайта сау бол деп. Ақырында ол да шығып кетті. Сосын ақырында кейіннен маған полиция ауысты деп естідім, біздің үйге жоламайды, дайындап кетеді бәрі. Бұл неге? Осының бәрінде де өзі сол Құдайдың кереметі, хикметі тұр, Алланың хикметі тұр. Ал қазіргі осыны тексеріп, сен деп енді таза көрдің ба? Неге бақсылық қасиет меңгере бастады, сені айналып қашатын болады да олардың бәрі. Бәлеге ұшырайды өзі. Қалай келеді солай. Енді соңғы рет осы мына нелердің бәрін елбілік жаздық қой. Елбілік жаздық, сайтқа шығардық, сөйтіп жүрді, мас емес жазып едім, оны салма деді. Нұғымат елінді не қылым? А, жақында деді, салдырма, Нұғымат елінді мен октябрьма, сентябрьде жазып едім, тұра тұр деп, желтоқсанның кезінде өздерінің арасын Алла сақтаны сөгеді саласын деді. Сөйтсең ол сөйтіп сөгеді салдым, Нұғымат елінге де аталар сөгіс берді ғой жақсылап тұр. Сен әуелі туысқандарымыз бар деп. Сосын енді мас емес салдым, мас емес салма деді. Оған мүлде аруақтар өзі реттейді деді да. Сосын жарайды онда міне, сосын енді қарап отырмағанда онда мас емес жазым, онда дедім ба ана кімнің біздің елбасының інілері ма бар еді ма зам болып ауысты. Соны жаздым. Оның ана бір жүріс жасайтыны бар екен шамалы, ол да түсті. Соны салып жібердім, соған екен бірден телефон тыңдала бастады. Түсіне қойдым. Менен 9 жылда мен телефон маңғыда жүрді ғой. Ал түсінді ма ана дауыстарын? Сөйтіп Құранын сұратып едім, маған айтты 10 күнге дейін сайтқа ешқайда кірмейсің деп. Бәрін телефонның аккумулятордан ажыратып тастадым, нелерін ашып тастадым, сайтқа да кірген жоқ. 9 күн болған кезде аян келіп, жаңағы соның аты жөнін жазылып тұр да, жан жағының бәрі өртеніп жатыр екен. Ол не болды білмеймін ғой. Ертеңгі сол күні түсті, кіре бер енді сайтқа деп. Сол 9 күнде мен қайтадан сайтқа кіріп жалғастырып келдім. Міне осындай жағдай болды, жақында болған жағдай. Онан кейін Ақтөбеге барып не қылдым, Ақтөбеде тыңдап, Сапарбаевқа барып сөйтіп оны айқайлап жүрсем, мына неге бар. Бірінен біріне сілтеді, бірінен бірі сілтеді, енді мына осындай апат келе жатыр, су апатының алдында бардым ғой енді, апат келе жатыр, соған құрбандық шалу керек, әруақтарды осындай не болса соны алып тастайын деп жатыр деп, соны Сапарбаевқа жолығайын десем, мен бірінен бірін лақтырды да, акиматтың ішінде жүрдім, сосын ақырында біреу көрсетті, сосын ол айтады, сіздің дейді мынау, мына неңіз дейді, біздің ұнамайды, оған бюджетте қарамаған, сол кезде айтқан, сенің мына отырған нең, мына халықтың ана маңдайын қолының кірі, маңдайының тері мына мұрынның боғы ғой дейсің деп жатқан. Енді Құдай ертең не қылатын болса, сен бюджет емес бүкіл неңді жұлып алады дедім да. Тартып алды Құдай деп. Мен сендерге бір не айтқан жоқпын. Алла тағала ана тұрған жолды дұрыстап беріңдер ана. Осы жылға қараған шамалақ нәрсені айтып сұрап отырмын да. Біз сол жерде құрбандық шалайық. Осындай ненің дәуетін бетін халық жинайық деп жатырмын. Ақырында болды қаншама шығын болды. Су алды аяқ астынан. Сол кетті ғой. Талай құрбандықтың несі кетті. Бюджеттен деген ақшадан. Жұртқа үй салып берді ана жерден. Міне осындай жағы сөйтсем, ол бірден мен тағы да телефон тыңдады. Сосын телефонға тұрып айттым да, мына ақымақтар дедім да, әруақ сынақ тастай алып соң, біреу сөйлесіп тұр, сіздің телефоныңыз не болған дейді да, тұра тұр дедім, сен тыңда, мына ақымақтар дедім, мен тыңдап отыр дедім кәдім. Әруақ сынақ салса, үйін таба алмай отыр бейшара дедім, тың деп тұр, жоқ болды содан кейін. Сосын осындай емес, мына алтын орданы тор мерседес, ішінде екі адам отыр. Мен ана жерде осындай әңгіме айттым, сол кешке дейін тұрды да, кешке шығып тұрып айттым, ана ақымақтар тағы қарашы дедім да. Бейшаралар, бұлар әр уақыт не екенін білмей жүр ғой дедім да. Үйлерін табылмады. Сонымен есі жоғалып кетті. Осындай
Мен Алматыға едім, ермедім, о, соң айылғанда сонда бұна бұл қосы қоғамның бұның нені осылардың бәріне осындай қылып айнатын бір қазақтың баласымыз апарып бұна осы Алланың сондай сынағына салуға бір себеп болып жатырмыз. Осыған обал қылып жүрген мінекей мына ер бол, сен мына қалке, мына еркектер де сендер қазір мына жерде отырсыңдар қайта. Ал тығылып қазір қатындардан тығылып аналарын қарқыс өтіп кетеді, ана өтіп кетеді. Үніңді айтшы, мен кім екенімді білейін деп жүргендер, оған қандай онда жауға шабатын не тұрады. Қазір жау міне осы біздің әйелдерімізге қазір қандай не әбден жүректеріне кіріп алып жатыр, әбден баурап жатыр, ұрпақтарын не қылып жатыр, біздің әйелдерімізді құртып жатыр. Перделеп кеткен. Біреу жылан, біреу қаншық, біреу не, олардың бәрі ол қоғам несі ғой, тазартатын еріктер жоқ міне. Міне осыған кінәліміз. Осы ақылдар қазір көзі ашылса, жаман адам болмайды. Малар келіп осы жерден келіп киініп жатыр да міне, орыс тілден келіп. Бұл бұрын үйренген жоқ, болған жоқ дейді да. Ресейден. Иә, ресейден келіп отыр енді, осы жерге киініп тұр, бұл болған жоқ дейді. Енді мен бұрынғы жындылығым болса, осы жерден қайтара қоятын едім да, болды енді деп. Бірақ енді өздері ниеттен соншама жерден келіп, ең болмаса сендерден осыны үйреніп кетсін, маған қалдыр, тәуекел деп. Тіптен бұларға мен қамшы да тигізуге болмайтын еді да. Тазалары қандай. Анау жаулықтарды не қылды, әп әдемі адам бола бастады да түрін көріп, әйтпесе шайтан болып келіп еді. Енді қарасаң түрлерінен нұр кірді. Осыны соғысатын сендердің амалдарың ғой. Бұл жерде жаман адам жоқ. Барлығын анау күн қазір айтып отқан мен жек көрген айтып жүрген жоқ ма? Мәдина кімдер, анау Сандуға, Нұрсұлдар деген кезінде солар бастады да, бірақ айналып келгенде ақылды да құртқан солар ғой. Ақылды да құртқан сол. Осы перілік. Міне дәл осында бүгінгі кеше мына бармайсыңдар деп міне өздері ойлап тұрды да, зу деп зиратқа кетіп қалды. Бұл іште емес, ол тазарған. Бірақ соның өзінде де қаншама нелердің арасында обал болды. Ана қамшыны бітіріп барған кезде көбірек алатын еді. Білма, солай өзі ыдыс қой адам денесі деген. Сендердің бой ұсынғандарға беремін деген. Сосын енді тағы бір несі ана, әдейі айттым да Құраннан сұраңдар, білемін оны, Құраннан сұрасаң да, ой, оңдық салып тұр дейді, ол белгілі нәрсе ғой. Бұны сосын бата шығарды деп, бата адам не қылады да, ана сондай жағдайда дейді өзің, ана көңілің, сенің әйелдің көңілі анаң кетті ма, жүз жерден сен бата адам, сол әйелдің көңілімен шығады. Көңіл толық керек, көңіл берік болу керек. Мына аққулардың несі сол, мына біреуге саған ренжіп тұр ма, саған жүз жерден болса, саған айырсаң түйсік кіреді бәрі саған. Сен мұратқан сондайсың деу. Я болмаса, саған беріп тұрған несін жұтып қалады, айтпайды. Бұны осылай аңдайды мінекей. Қазір қай қайсың қазір міне көкіректері ұзан болып кәдімгі керемет болды. Ондай болған жоқ. Міне перлік жүйе деген. Сондықтан ол бұны жаман айтпай жақсы, бұдан біз ешқашан да бұлай өзіміз құтылмаймыз. Бірақ бұл жерде ақылға мына осы мен осында айтып жатыр ау, осындай бұл жатыр деп мына еркекке бағынып соның есінде жүрсе, солар бір қалып шығады. Мына еркек биікке көтерілсе, әйел соның етегіне ұстап, әйел де сол жәннатқа солай кіреді мінекей. Сол әйел де соның тазарады. Ал жоқ, мен өзіміз үйсі ана, қой ана Құраннан сұрайса, біз білеміз, оны бата десе, ол Құдай атады сонымен. Міне. Еркектің айтқанымен жүру керек. Ол заң, міне осыны сендер қағиданы мықтап түйіп алыңдар. Әйтпесе, бұл қазір кішкентай ғана қателік. Ал бұның аркетен араларынан кіреді не бұрсы? Естіп жатыр, қазір келім деп жатқандар бар да, мен әдейі айттым, мына алтынмен бұл шақар біледі деп. Бұрын қамшы алған не қандар солар қабарласып жатыр да, мұны сайтты қарап жатқан ғой мен. Ой, ана әпейден мынелер жиналып қалып әйелдер жиналып, мен де барайын қамшы алайын. Онымен араға сөз тастау ғой өсе біліп отырмын мен оның арғы әңгімесін. Ондайдан алтынменен бұл шақардан сұра. Ұлсат солар деп өледі деп. Бұл міне Жанаргүл саған да осы міне мына неден келіп жатқандар келесіде келесі енді келетіндер біз енді қалай бұны қағиданы біз баста қағиданы көрдің ғой астана тәртіпті сол қағидаларға жақындата береміз енді қалай не қыланы мен білмеймін қалай сатты ойланып көреміз қалай бөлек бөлек келтіреміз ба ана енді ана бірінші келетіндерді бөлек келтіру керек па сондықтан енді айына мүмкін 2-3 рет бола ма сондай болады да 10 күн 10 күннен сосын кейіннен мына осы күндер қамшытайтын болса Мұратхан осыларды да кәдімгі сапармен келіп не отырады. Қазір біз өзі көтеріп алуымыз керек. Көбейген тұр ғой. Иә, көбейген адам көбейді, бірақ қамшытайтын болмай отыр да. Ерболдың толғағы басылмай жүр, әлі тұра тұр дейді да бұған. Көрдің ба, нағыз қамшытайтын азаматтар ғой осы Қызылордан. Бұнда бірақ махаббат жоқ соның. Неге білмеймін махаббатты? Келін ұрлап алды ма ол арам тамақ беріп. Сосын адамда махаббат болу керек та, мен болмасаң кім деген не болу керек та. Мен ата жолына келген кезде осындай жұрттың бәрі осы бұл
барған ана Арыстан бабаның басына барған кез 80 адамды да отырмыз, бәрін бірге анау Семейден келген, мынау Павлодардан, сосын мен барған шейін қанша зерттеп бардым ғой. Бәрі ішіне тыққаны бар да, айтпай түртеем аңын. Соларды қарап отырамын, не істер екен ананы, не бата түсер екен деп. Қарасам тұрғызат, әнжен Мұратхан, ана жан кім Жанаргүл деп. Оны ана атын да білмейді, үлгірген де жоқ. Әдейі аңдып жүрмін да, ана атын жазып аламын ба, не істеймін ба. Мен аңдым сондай болды да, зерттеу кәдімгі. Жоқ келеді ана жас қыз келеді, батаға тұрады да, ананың атына тайып тұрғады да, ананың көңілінің несіндегі батаны тауып тұр да, біреу шын күліп жатыр, біреу шын жылап жатыр. Солардың бәріне таң қалдым да, бұл мынау деген керемет, және сөз аналар кәдімгі орысша қазақ дұрыс сөйлемей жүргендер, анау керемет сөзді жүйе жүйесімен шығарып тұр да. Мен саған таң қалдым, мынандай сөз деген қай жақтан табады, ол мүмкін емес, адам оны өзі былай немен оймен айту керек деп сөйтіп жүріп, сонан кейін барып сол бастығын, енді мен Қызылордада туып өстім, осыны Қызылордаға алмасам мен кіммін деген маған бірінші ой келді да сол. Сонан басталды. Соған Алматыға барғаннан пәлен жесір бар десе аққу, мен сол жерде жүретінмін да. Анаң жағы не Қызылордаға барасың ба деп сөйтсем, сыртынан әңгіме айтты, тоқ бірге жесір көрсе болды, ол жүрген жүргіш деп. Сонан сол жүргіштікпен әйтеуір бір нені ұстап алдым. Аққуды, Таразын, сол осында алып келдім, інім осында жақсы ауқатты, әйтеуір бес мәшинесі бар, соны алып немен алып келіп, үй беріп, астына мәшине беріп, осыны сөйтіп ана осы кімдер шығарды. Осыны бірақ артында бәрі тастап кетті оны, шамалатын оны, қазір осы алып қолға түсіп отқан алтынмен жағар. Қаншама 80 шақты шықты оны. Еркектер қаншама, небір еркектер шықты, бірақ бәрі сол ер бол сияқты бәрі жағдайлары. Жұмысы бар, несі бар, оны тысыл тауып айта алмайсың. Кімге ол, ана өзің ішіңнен шықпағаннан кейін сені зорлап мынаны істе дегенмен келді, небір осы тарихатта жүрген бәрі айтсам деген керемет, біз Алла жолында жүрміз. Бірақ енді қарасаң осы нағыз рухани осы соғыс қойып тұрғаннан кейін соны меңгеріп жоқ болса екен, бар ғой кәдімгі, бар тәсілде бар, әдісте бар, бүкіл жазбада тұр, неде тұр, осы амалдар тұр, хикметте тұр. Мына жерде қарасаң қаншама қазір не отырсаң осы Абылай хан атамыз бастан бастап кейін солардың бәрін басын көтеру керек, осылардың бәрін артын осы жатқан аққулардың ішінен шығады елін таңдайды. Жоқ, соны кешеуілдетіп келатырмыз, ол кешеуілдегеннен кейін халықтың да ниеті әлі бұрылмай жатыр. Егер апыртып Абылай хан атаның басын көтеріп алса, қанша 3 жыл болды мен соны адам таба алмай отырмын да. Айтты айтты, былай айттым, ақшаларын жиындыр, енді қазір бар, бірақ соның басында өзінің адамдары жоқ лайық. Ертең көрсете бастық. Қаншама әулиелер мына жерде жатырмын, бұрын Сүлеймен пайғамбарымыз Шыны қаласы осы Қызылордың қасында 68 шақырымда тұрып жатыр. Кітап бар сол жерде. Сол жерде Қамсам, Яшби, Нұқтың 3 баласы бар. Ең мына Самның атамыздың басынан қарлығашты мен келгенде қарлығаштар өтті. Сосын осында осындай бар, сөйтіп зираттап жатырмын, мен әуелі Сүлеймен де Қам Яшби өтті. Өзі қойыңдар, сендер қай жерден бұл жүгіресіңдер деп жүресіңдер деп. Бірақ ана көңіл тартты, барып көрейік деп бардым. Жел соғып тұр. Бағамды қойып қойғанда тақырдың үстінде тұр. Сосын енді мен тексердім. Тексердім зікірменен. Анада зікірді оқып едім, дауыл болып тұрғанның өзінде ана дауысым ешқайда кетпейді да, жаңғырып көкпен қайтып келіп тұр да. Мен таңғалдым, жердім, мынау деген бұл керемет нәрсе ғой деп. Сосын сұрадым, сендер сұраңдаршы кәдімгі не болды? Бұның астында Гауһар тас бар деді. Мысалы меккелік қағбаның астында Гауһар тас бар. Мына жерде соң Гауһар тас бар деді. Сонан қуат шығып тұр деді. Сондай орында да, сондай 6-7 орында Гауһар тасы бар орындар бар осы Қазақстанда. Кәдімгі кертең қағып, сонда қағыма мына жерге түсу керек көшемес тағы да. Бәрі жұптарымен жараттым деген ғой. Ертең айналып келген бүкіл әлем осы жерге келеді. Сонда тағы сан бабамыздың қарлығаштары үсті деп, оның неге деймін, осы кейін аққулардың бәрі осы Қызылордадан келіп қанаттанатын болады деді да. Сол кезде қазір келіп тұр ғой. Ата жолында аққулар өштен қайттан түлеп қанаттанатын болады деді.